Батырым мәлік беренім, жүйрігім мозған өренім, қалық сүйген қалауым жырымды саған төгемін деп, дүлділ ақын Жамбыл Жабаев жырлаған. Кеңес одағының батыры, академик, жазушы, қоғам қайраткері, Мәлік Ғабдуллиннің мұражайы өзінің туып өскен өлкесі, қазіргі Ақмола облысының орталығы Көкшетау қаласында орналасқан. Аманат бағдарламасының кезекті санын халқымыздың ұлы перзенті Мәлік Ғабдуллин мұражайына арнамақшымыз. Бағдарлама жүргізушісі мен Қасымхан Бұғыбай, армысыздар. Мұражай 5 экспозициялық залдан құралған. Ауылым Алтын Бесігім аталатын алғашқы залда Мәлік Ғабдуллиннің балалық шағына қатысты тұрмыстық заттар, портреттер, туыс-туғандарының суреттері қойылған. Әкесі Ғабдулла Елемесұлының осында тұрған жеке заттары. Меккеден әкелген Құран кітабы. 1908 жылы Қазан қаласында басылған Мұхаммедия кітабының құны ерекше. Мәлік Ғабдуллин мұражайы халқымыздың ардақты азаматының өмірбаянынан сыр шертеді. Музейдің кіріспе бөлімінде Мәлік Ғабдуллиннің ата тегі көрсетілген шежіре және атамекені Ақмола облысы Зеренді ауданына қарасты Қойсалқан ауылы көрсетілген диорама орналасқан. Ал бірінші экспозициялық залда орналасқан Ғабдуллиндер отбасына тиесілі заттардың ішінде анасының зергерлік бұйымдарымен қатар отбасының тұрмыста қолданған заттары тұр. Солардың бірі ожау. 1943 жылдың 30 қаңтарында Мәлік Ғабдуллинге Кеңес одағының батыры атағы берілгеннен кейін батырдың елге сапары кезіндегі түсірілген хроникалық таспада отбасы мүшелерінің дастархан басында отырған сәтінен бір көрініс бар. Сонда Мәлік Ғабдуллиннің анасының дәл осы ожаумен қымыз сапырып отырған көрінісіне куә боламыз. Біздің негізгі қорда, біздің мақтанышымыз деп санаймыз, өте сирек кездесетін бейнет фильм бар. 1943 жылы түсірілген фильм. Мәлік Ғабдуллин Кеңес одағы батыр атағын алғанда, сонда Қазақстанға келген кезде түсірілген бейнефильм бар. Сол фильм өте құнды деп санаймыз. Біздің ол мақтанышымыз, музейдің мақтанышы деп санаймыз. Содан кейін тағы бізде түпнұсқасы бар, жарлықтың түпнұсқасы бар. Мәлік Ғабдуллин Кеңес одағының батыры берілген жайында жарлық бар. Ол да өте сондай құнды экспонат деп саналады. Ең құнды экспонаттың бірі деп саналады. Өмірдің өріне өрілеп шыңына шыққан атты екінші залда Мәлік Ғабдуллиннің Зеренді ауданына қарасты Қойсалқан ауылындағы 7 жылдық мектепте Қазақ педагогикалық институтында оқығанын куәландыратын құжаттар орналасқан. Мәлік Ғабдуллиннің замандастары, Қазақстанның көрнекті жазушылары, білім саласының қайраткерлері туралы материалдар мен Қазақстан Республикасы мемлекеттік мұрағатынан алынған материалдар қойылған. Көрнекті қоғам қайраткері, ғалым, педагог, жазушы, публицист Мәлік Ғабдуллиннің бүкіл ғылыми шығармашылық қызметі негізінен Қазақтың дәстүрлі ауыз әдебиетін зерттеуге арналғаны мәлім. Абзал Жанның фольклористика саласындағы басты еңбектері Қобыланды батыр, Қазақ халқының ауыз әдебиеті және Қазақ халқының батырлық жырлары. Аталған үш еңбек фольклористика саласының жемісі мен бұлақ көзі болып табылады. Бұл фольклористика ғылымындағы қайталанбас құнды еңбектердің бірі. Дегенмен ғалым тек фольклористика ғылымына ғана құнды еңбектерін қалдырып қоймай, сонымен бірге педагогика ғылымына да өзінің үлесін қосып, құнды еңбек қалдырғаны мәлім. Демек, Мәлік Ғабдуллин фольклортанушы ғана емес, сондай-ақ әдебиет зерттеушісі, сыншы, педагог болған. Біздің бүкіл жұмысымыздың бәрі жас ұрпақпенен жұмыс жүргізуге бағытталынған,
Бұл жөнінде Мәлік Ғабдуллиннің ата-аналарға тәрбие туралы кеңес деген еңбегі бар. Сол еңбегін басшылыққа ала отырып, сол балаларға батырлық рухты, даналық рухты сіңіру үшін бірталай шаруалар жасалып жатыр, әлі де жасала береді. Соғыс тақырыбына арналған бұл залда панфиловшылардың Мәскеуді қорғаған кездегі ерліктерін көрсететін диорама орналасқан. Ел үшін, халық үшін туған Мәлік аталатын бұл залда Мәлік Ғабдуллиннің Ұлы Отан соғысы кезінде Панфилов дивизиясында автоматшылар ротасының саяси жетекшісі, кейін КСРО қорғаныс министрлігі саяси бас басқармасында үгіт насихат бөлімінің бастығы болып істегені жөнінде материалдар қойылған. 1943-1946 жылдары әуелі Калинин бірінші Прибалтикалық майдандар саяси басқармаларында үгіт насихатшы, кейіннен КСРО қорғаныс министрлігі саяси бас басқармасында орыс емес ұлт жауынгерлері арасында үгіт насихат бөлімінің бастығы қызметін атқарды. Батырдың мұражайда тұрған әскери киімінде Кеңес одағының батыры жұлдызымен қатар бейбіт күнде алған медальдары тағылған. Мәлік Ғабдуллиннің соғыстан кейінгі өмірінен сыр шертетін зал көкіректе сөнбейтін мәңгі жарық деп аталады. Мұнда академиктің әдеби, ғылыми еңбектерімен, жеке заттарымен, бейбіт өмірдегі наградалармен және ғылыми атақтарын куәландыратын құжаттармен танысуға болады. 1946 жылы Мәлік Ғабдуллин Қазақ ғылым академиясы тіл және әдебиет институты директорының орынбасары, кейіннен директоры қызметін атқарды. 1951 жылы Мәлік Ғабдуллин Қазақтың Абай атындағы мемлекеттік педагогикалық институтына ауысады. Мұнда ол 1963 жылға дейін ректор болды. Содан өмірдің соңына дейін Қазақ ғылым академиясы Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтында алғашқыда қолжазба және текстология, кейін фольклор бөлімінің меңгерушісі болып істейді. 1947 жылы Мәлік Ғабдуллин Қобыланды батыр жырын ғылыми зерттеудің мәселелері деген тақырыпта диссертациясын қорғап, филология ғылымдарының кандидаты ғылыми дәрежесін алды. Бір айта кетерлігі, аталған кандидаттық жұмысы соғыс қарсаңында аяқталып қалған болатын. Өз еркімен майданға аттанған Мәлік Ғабдуллин қолжазбасын Сәбит Мұқановқа аманаттап тапсырып кетеді. Ал 1958 жылы Қазақ халқының дәстүрлі ауыз әдебиеті атты монографиялық зерттеуі үшін филология ғылымдарының докторы дәрежесіне ие болды. Мәлік Ғабдуллин өзі айтады, батырлық бізге айдаладан келген жоқ, батырлық біздің салтымызда бар дейді. Міне біз осы бағытта алғанда 12 жылдан бері Мәлік Ғабдуллин тұлғасына бет бұрыс деген бағдарламамен жұмыстар жасап жатырмыз. Бұл музейде тек қана ол кісіден қалған мұраларды насихаттап қана қоймай, оның азаматтық ұстанымын, батырлық рухын мынау жас ұрпаққа сіңіру. Патриоттық дегеніміз не? Патриоттық деген ол намыс ең алдымен. Сол намыс ояну үшін, ұрпақтың бойында намыс болу үшін ол тарихты білу керек. Сондықтан біз Мәлік Ғабдуллин зерттеген Қобыланды батыр жыры бойынша мектеп оқушылары арасында суретшілер байқауын өткізіп келеміз жыл сайын. Қобыланды батыр жырын жатқа айтатын балаларды іздеп тауып, солардың арасында Қобыланды батыр жырын жатқа айтушы оқушылардың жарыстарын, байқауларын өткізіп жатырмыз. Кешегі өткен заманда қара қыпшақ Қобыланды, атасы мұның Тоқтарбай, қалан қыпшақ жағалай, халықтан асқан болды бай, байлығында есеп жоқ, айдалып бағып жалды,
Түр түлік малдың бәрі сай, жаз жалауы көзді күл, көзді күлді жалған Тоқтарбайдың дәулеті. Мәлік Ғабдуллиннің жұмыс кабинеті деп аталатын соңғы зал ғалымның жұмыс орнын қаз қалпында келтірген. Өзге жәдігерлермен қатар өзі сүйіп ойнаған шахмат тақтасы да осында тұр. Қаспидің ректоры болған шағында жатақханадағы студенттердің қал жағдайларын сұрастыра барып, олармен бірге шахмат ойнайды екен. Сүйтіп білдірмей, тақтаның астына аз кем ақша қалдырып кететін көрінеді көз көргендердің айтуынша. Мұнда сонымен қатар 1996 жылы Қорғаныс министрлігінің көмегімен Алматыдан әкелінген Мәлік Ғабдуллиннің жеке кітапханасы да орналасқан. Мәлік Ғабдуллин музейі негізі 1995 жылы ашылған, Мәлік Ғабдуллиннің 80 жылдығына арнайы. Ол кезде 986 экспонат болған. Қазіргі таңда 6344 экспонат бар. Негізгі қоры оның ішінде 3141 экспонат болып табылады. 3203 экспонат көмекші қосалқы қорда. Біздің музейіміз негізі жеке тұлғаға арналған музей болғасын, негізгі қорға Мәлік Ғабдуллинге қатысты экспонаттар қабылданады. Содан кейін Мәлік Ғабдуллин білеміз Кеңес одағының батыры, академик, жазушы деп айтамыз, білеміз. Ол кісінің сон өмір жолына байланысты экспонаттар қабылданады. Қызметкерлері 2015 жылы Мәлік Ғабдуллиннің 100 жылдық мерейтойының қарсаңында ғалымның еңбектерін жарыққа шығаруды көздеп отыр. Ғалымның ауыз әдебиеті тақырыбына жазылған әлденеше рет басылған еңбектерімен қатар қалың көпшілікке беймәлім ғылыми жұмыстарын да жариялау жоспарланған. Бұл кісінің күні бүгінге дейін толық жарық көрмеген әдебиеттану, әдебиет сыны осыған байланысты рецензиялары, әдеби мақалалары, осылардың бәрін тағы да көптеген жерлерден іздеп сұрастыру нәтижесінде жинақтап, қазіргі күнде бір 40 баспа табақтай жинақтап отырмыз. Мен халық ұлымын, халықтың киесі бар. Жалған дүниедегі ең ізгі, ең асқақ, ең таза нәрсе ол халқыңның қызметшісі болу, деп жазған еді Мәлік Ғабдуллин. Әр адамның ел алдындағы перзенттік борышын осыдан артық бағалауға болмас сірә. Бұл сөзін бізге өсиет етіп қана қоймай, өзі де осы пайымның үдесінен шыға білген арда азаматтың Құмыр баяндық бағдарламасын осымен аяқтаймыз. Аман, сау болыңыздар.